Айналайын балалар, бүгін бәріңізді шын жүректен бірінші қыркүйек білім күнімен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Елбасының үкіметке, әкімдерге берген тапсырмасы бар білім саласына байланысты. Негізгі үш тапсырма, ол біріншісі апаттық жағдайда мектептердің орнына мектеп салу, сосын үш ауысымды білімді мекемелердің мәселесін шешу. Және балабақшамен қамту деңгейін 100%-ға жеткізу. Осыны елбасы 2020 жылға дейін орындауды тапсырған. Біз Қызылорда облысы елбасының бұл тапсырмасын өте ыждағаттылықпен орындап отырмыз. Осы Тасымбетовтің 172-ші мектебі тек қана сыр елінің емес, бүкіл Қазақстанның мақтанышы болатын үлкен мектеп болсын деп тілек айтамыз. Қуаныштарыңыз құтты болсын. Күмбірі естілді көмірді, күн күлді шаттанып көкімнен. Біз ұрпақпыз ұмтылар сәнді суға, жарқынысы елімнің жалғасуда. Гүлденуі елімнің әркін сайын елбасының еңбегі арқасында.